тек қана жай адамды ұстап алып кетуге күші жетеді, а басқа адамдарға күші жетпей ме? Ақорда мен үкіметке жете алмаған нарас топ бүгін Нұр Отанның бөлімшесіне жиналып, күштік құрылымдардың әрекетіне осылайша наразылық білдірді. Сөздерінше, биліктегілерге жақындап жанайқайымызды жеткізуге бөгет болғандар былай тұрсын, әйелдер мен аналарға қол көтерді деп ашулы. Наразылық акциясын ұйымдастырған күні полицейлер үш белсендіні ұстап әкеткен болатын. Аремақтан келіп, елордада бейбіт түрде акция өткізбекші болған наразы топ мүшелері полицейлерден жапа шеккендерін айтады. Енді олар бізге күш көрсеткендерді әкімшілік жауапқа тартуды талап етеміз дейді. Мәселелерін арқалап келіп, президент пен үкіметтегілерге жеткізбек болған олар сол күні көпірден ара салмай қалған болатын. Ақжаулығымызбен күштік құрылымдармен жекпе-жекке шығуға тура келді дейді. И вот так вот ее вот с тыльной стороны, как вот так дал, аж искры из глаз полетели. Я в одну сторону полетела, она вот так согнулась, прям ахнула, а он прям схватил этот Малыбаев, да, за шею, и еще третий соборов подошел. И за один какой-то момент такой спектакль сыграли, я на глазах у меня это Закиров исчезла. Чай адамдарды неге ұстап алып кетет, собордар, милициялар, тек қана жай адамды ұстап алып кетуге күші жетет. А басқа адамдарға күші жетпей ме? Пропустите! Пропустите женщину! Дүйсенбі күні болған наразылық акциясына 50 шақты әйел жиналған еді. Проблемалары әртүрлі. Бірі елде сот шешімдері әділетсіз десе, енді бірі шетел валютасымен алған ипотека мәселесін шеше алмай жүр. Арасында көп балалы аналар мен мүгедек бала асырап отырғандары бар. Алайда сол күні агрессивті түрде Ақордаға қарай бет алған деп танылып, белсенділердің үшеуін тәртіп сақшылары ұстап әкеткен болатын. Қазір олар қамауда. Әкімшілік кодекстің 667-ші бабының бірінші бөлігіне сәйкес полиция қызметкерлерінің заңды талаптарына бағынбағандары үшін оларға 5 тәулікке қамауға отырымдегі жаза тағайындалды. Сот қаулысы әлі заңды күшіне енген жоқ, тараптар 10 тәулік ішінде қаулыға шағым келтіре алады. Бірақ осыған дейін шағымдар әлі түспепті. Айжан Иманғалиева, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.